Сәлеметсіздер ме, қымбатты достар. Бүгінгі видео сабағымызда Activity Book-тың, яғни жұмыс дәптерінің 15-ші бетіндегі 3-ші тапсырмасын орындайтын боламыз. Бұл жерде біз сурет арқылы және осы 6 сөйлем арқылы американдықтар баяғыда қалай өмір сүрген соны білетін боламыз. Олай болса, кеттік, менімен бірге болыңыздар. How did Native Americans live in the past? Өткен баяғы заманда американдықтар қалай тұрған? Make sentences сөйлем құраймыз, then match сәйкестендіреміз. Сөйлемнің мағынасына қарай және суреттегі әрекеттермен сәйкестендіреміз. Look at the carefully, мұқият қараймыз. Бірінші сөйлемде Some Native American families lived in long house. Кейбір американдықтар, көптеген американдықтар, американдық отбасылар ұзын үйде тұрған, міне, би сөретіндегі ұзын үйе. Яғни, біздер жақшан негізгі етістікті ала отырып, өткен жаққа қойып жазамыз. Себебі, in the past деп тұрғанымыз өткен, яғни, баяғы заманда деген мағынаны білдіреді, е? Баяғы заманда ол өтіп кеткен іс-әрекет. Сондықтан, өткен жаққа қойып жазамыз. Өткен шақтың ережесін осы каналдан көре аласыздар. Кеттік. Бұл жерде мен сіздерге негізгі етістіктерді жазып берейін, сіздер сөйлемді аяқтап аласыздар. Яғни екінші сөйлемде негізгі етістік make-е, біз оны бұрыс етістік болғандықтан made болып өзгереді. Make, made болып өзгереді. Оны интернеттен таблицадан тауып алуға болады. Яғни былай жазамыз. Make-тің орнына made-ті жаза қоямыз, қалған сөйлем өз қалпында қалады. They also made pottery from mud. Яғни олар сондай-ақ керамиканы лайдан жасайды. Қай сурет сәйкес келеді? Әрине, they. Келесі, үшінші сөйлемде негізгі етістік тағы да make ол, made болып өзгереді. They made, тағы да жазамыз, мына жерге made. Сіздер дәл мен жазған құсап жазбайсыздар, толық сөйлемді жазасыздар. Тек make-тің орнына made деп жазасыздар. They made clothes on a loom. Олар киімді тоқыма станогында тоқиды, иә? Ол ей сөретіме сәйкес келеді екен. Келесі. They wrote. Руға ете жұрнағын жалғаймыз, себебі бұл ережеге бағынатын дұрыс етістік. They rode boats to travel and go fishing. Олар саяхаттауға және балық аулауға шығау үшін қайықпен есіп жүреді дейді. Бұл жерде қайық H-R-P. Келесі. Біз they start. Start дегенімізді дұрыс етістік соғандықтан ете жұрнағын жалғаймыз. They started confides with sticks. Олар не істейді дейді? Ағашпен от жағады дейді. Яғни E әріпі. E әріпімен сәйкес келеткен. Алтыншы сөйлемде they played. Оғанда ете жұрнағын жалғаймыз. Play сөзін played қылтып өзгереміз. Өзгертеміз. Play it. They played board games in their free time. Бос уақытында олар тақтайшаға ойын ойнайды. G. Келесі. The boys learn бұл бұрыс етістік. Сондықтан ол өзгерет. T әрпі жалғанады. Оны кестеден табаласыздар. Кестеден интернеттен істеуге болады. Irregular verbs деп. Яғни оны қалай іздеу керек, қалай табу керек, қалай ажырату керек деген сияқты түсіндірме жұмысы менің видеоканалымда бар. Ол past simple өткен шақ ережесі деп аталады. Міне, the boys learn to fight and wrestle.
балдар күресуді және төбелесті үйренді. Бұл F. They hunt. Hunt аң аулау, аң аулады болса hunted болады. Өткен жаққа қойып жатырмыз, е, барлығын. They hunted wild animals. Олар жабайы жануарларды істеді. Аңшылыққа немесе шықты деп аударылады, е. Бұл C-әрпімен, аха, C-әрпімен сәйкес келеді екен. C-әрпімен сәйкес ендіреміз. Міне. Осымен үшінші жаттығу аяқталды.